Сәлем достар, сіздермен бірге Абукин арнасы. Бүгін мен сіздерге «Если бы я была мужчиной» фильмін қысқаша айтып беретін боламын. Видео басталмас бұрын лайк пен подписаться кнопкасын басып кетейікші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал мен үшін үлкен қолдау. Фильм 37 жасар Дейзи есімді әйелден басталады. Ол жақында бір себептермен күйеуімен айырылысқан. Оның 2 баласы бар, және ол 2 баланы бұрынғы күйеуі екеуі кезек-кезек асырайды. Дейзи көп уақыты мен күшін жұмысқа арнайды. Жұмыста оның жолы мүлде болмайды. Бүгін оның бастығы оны жұмысшылардың жұмысын тексеруге жібереді. Дейзи лас жерге келгенде, оған қарап тұрған жұмысшылар оның әлсіздігін көріп күледі. Ол крандарды тексеріп жүргенде, Мерлин оған офиске қайтуын сұрайды. Жолда оған бұрынғы күйеуі қоңырау шалып, екеуі келіскендей, ендігі балаларды асырау сенің кезегің деп телефонды қойып тастайды. Бүгін Дейзи сабақтан балаларын алу керек. Дейзи телефонмен жүріп біреумен соғысып есіне танып қалады. Сол күні түнде қатты найзағай оның ұйқысын ыңғайсыздандырады. Дейзи қатты қорқып қалғандықтан ұйқысы келмейді. Ол түнде тұрып әжетханаға шығады және өзінің қандай позада тұрғанын байқамайды. Ол орнына жатады. Бір кезде көзін ашып, күте тұр, мен жаңа ғана тұрып дәрет шығардым ба дейді. Ол ішімдік көп ішкендіктен өзіне сенімсіз болады. Ол кеудесін ұстап көргенде бәрі орнында тұр. Бірақ екі аяғының ортасын қарағанда ол шошып кетеді. Ол қайтадан тексеріп, екі аяғының ортасында колбаса тұрғанына сене алар емес. Түн ортасында балалары оянып кетіп анасына келеді, бірақ анасы қасына келмеуін өтінеді. Сол кезде оның дауысы еркектер сияқты шығады. Анасы балаларына менде тұмау деп оларды сыртқа шығарады. Дейзи өзінің трусилары кішкентай және ыңғайсыз болып қалғанын түсінеді. Ол өзінің бұрынғы күйеуінің трусиларын тауып алып, соны киеді. Ол жұмысында бұл түрмен ыңғайсыздық тудыратынын түсінеді. Сосын бастығына қоңырау шалып, отпуск алатынын айтады. Дейзи өзінің ең жақын құрбысына келіп, денесіндегі колбасаны көрсетеді. Құрбысы сенбей оны жалған ойыншық деп ойлайды. Ол жақындап қолмен ұстағанда шын екенін көреді және шошиды. Құрбысы екеуі сабасына түскен соң, құрбысы оған қарап тұрып, біраз нәрсе жасау керектігін айтады. Ертесі күні Дейзи өзі танитын гинекологқа барады және шалбарын шешіп, оған өзінің жағдайын көрсетеді. Дәрігер бетіне су шашып, бұның рас екенін түсінеді. Дәрігер оған алаңдамауын өтінеді және оны басқа маманға жібереді. Себебі оның мәселесін шеше алатынына сенімді. Бірақ Дейзи қарсы болып, басқа амалын табуын өтінеді. Дейзи дәрігерге өзінің колбасасын кесіп тастағысы келетінін айтады. Дәрігер оның тым үлкен екенін ескертеді және оны басқаша емдеу керек дейді. Дейзи үйіне келгенде дәрігердің айтқандарын орындайды. Дейзи колбасасын ылғалдандырады және ол еркектер сияқты ләззат алады. Кейінірек Дейзиде кішкене өзгерістер пайда болады. Ол көптеген ашық киінген әйелдерге қызыға бастайды. Ол құрбысының үйіне келгенде, оның ашық жерлеріне қарайды және махаббатпен айналысқысы келеді. Құрбысы оған ақымақсың ба деп тіл қатады. Бұрынғы күйеуі Дейзиді қайтадан ұнатып онымен кездеседі. Дейзи оның бұрынғы істегендері үшін кек алмақшы болады және оның стаканына мас қылдыратын дәрі себеді. Екеуі бірге түндерін өткізеді. Таңертең тұрғанда бұрынғы күйеуі артқы жерінің ауырып тұрғанын сезеді. Ал Дейзи керемет ұйықтап тұрады. Дейзи жұмыста жүріп өзінің досы Мерлинді құлайын деп тұрған ағаштан құтқарып қалады. Кейіннен Мерлин оны ұната бастайды. Шынына келсек, Дейзи де оны ұнатып жүр. Мерлин оны кездесуге шақырады және ол жерде көңілдерін көтереді. Мерлин онымен сүйіскісі келеді, бірақ Дейзи өзінің еркек екенін есіне түсіп қарсы болады. Сыртқа шығып бара жатқанда артынан Мерлин келіп, оған мақтау сөздер айтып сезімін жеткізеді. Дейзи шыдай алмай сүйісіп кетеді. Мерлин оған өзіне тұрмысқа шығуын өтінеді. Бірақ Дейзи еркек болғандықтан оған дос болып жүре берейік дейді. Мерлин оның еркек екенін білмейді. Кейінірек Дейзи әйелге айналғысы келеді. Ол дәрігерге барғанда операция жасауын өтінеді. Дәрігер егер сен әйел болғың келсе, операция көп жылға созылатынын айтады. Дейзи қатты жылап, енді Мерлинге қалай тұрмысқа шығатынын сұрайды. Өзін әйел қыла алмағандықтан, ол бар шындықты Мерлинге айтқысы келеді. Келесі күні ол бар шындықты Мерлинге айтуға келгенде, алдыңғы еркекке айналған кездегі түндегідей қатты найзағай соғады. Дейзи тағы да қатты қорқып кетеді. Сол кезде әдемі образбен ол қайтадан әйелге айналады. Дейзи Мерлинді қатты құшақтап онымен сүйіседі. Осымен фильм аяқталды. Егер сіздерге ұнаса, лайк басып, төменде комментарийге ой-пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Менің арнамда шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін подписаться кнопкасын басып қоңыраушаны қосып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Абукин арнасы, келесі кездескенше.